серік және бұл-бұл. Қателеспесем, бұл-бұл бүгін емтихан тапсырып келді. Иә, емтихан тапсырып. Жақсы баға алып келдің, бес алдың? Бес, керемет. Серік мырза, сізде барлығы дұрыс па? Бізде бәрі дұрыс емес. Бүгін күдікпен бастайын деп отырмын. Жайшылық па? Жаңа бұл-бұлға деген күдігім бар. Күдік? Иә. Неге күдік? Мынандай жағдай болды. Жұма күні жаңағы біз демалыс орны парк дейді, паркке барғанбыз. Сол жерде жаңа аттракцион, сол жерде кішкене каталис, короче. Иә, каталис. Кешендіңіздер. Кешендіңіздер. Кешендік. Иә. Сөйтіп кешеніп түсіп жаңағы. Дұрыс-дұрыс, ауыз екілді солай айтамыз ғой? Сөйтіп түсіп жаңағы қыдырып, отырып, отырған кезде жаңағы бұл-бұлға SMS келеді. WhatsApp желісінен. Сәлем, қалайсың деген. Кімнен? Сосын бұл-бұлға жауап бермейді. Одан ары жаңа не келеді, тағы да хат келет, сен жаңағы үйленуге дейін бармасан, если ты не серьезно общаешься, я могу... Серікпен. Я тебе могу позвонить деген ба, сондай мағынада келеді. Бұл-бұл маған көрсетеді оны, маған бүйтіп айтады, жаңа бір ай бұрын ба, бір жарым ай бұрын ол жігітпен танысқам, Астана Нұрсұлтанның жігіті, аты Аслан екен. Аслан? Аслан. Аслан, сосын телефонды жауып, жаңағы блокқа қойып, сумкесіне салып қояды. Жауап бермейді. Мен оны ұнатпадым. Маған ол ұнамады. Менің жаңа түр әлпетім өзгеріп кеткен жар. Сосын бұл-бұл мені сұрады, саған ұнамай ма деп. Ну, тебе это не нравится, деді ма, сөйтіп. Я маған ұнамайды деп айттым. Әрине? Әрине, иә. Бұл-бұл қолына алып жаңағы сообщение жазды. Хат жазды, мынандай мағынада жазды. Надеюсь, ты меня поймешь. Может быть, деген мағынада жазды. Қалай-қалай? Надеюсь, ты меня поймешь. Жоқ, надеюсь, у нас может быть серьезно. Может быть, деген сондай мағына. Сізбен, яғни, барлығы жақсы болуы мүмкін деген? Мүмкін шығар деген. Шығар бар ма? Шығар бар. Шығар бар. Иә. Сондықтан маған ол ұнамады. Мәссаған? Иә, маған ұнамады. Сосын мен жаңағы... Сіздің көзіңізше сонда жауап жіберді ме? Өзімше, менің алдында көзімше. Соны мен жаңағы бұл-бұлға айтсам, маған ұнамай жатыр деп. Мен бұл-бұлдың жауабы мынандай болды. Мен кісіні ренжіте алмаймын, сондықтан мен үстіп жауап беремін. Это не значит, жаңағы мен бұл жігітке жаңағы бір не беріп атқандай дейді. Надежда беріп атқандай. Мен айтамында, мен түсіні отырым, бұны надежда ретінде. Мен надежда ретінде, болмаса Серікпен біз сөйлесіп жатырмыз, бірақ ты не пропадай. Сен әлі қарап отыр, бізге маған жаз, болмаса мен саған жазам деген мағынада түсіндім. Серікпен болса болды, болмаса екеуіміз қайтадан танысып көреміз деген... Иә, Диана ханым, сондай мағынада жазылды. Бұл-бұл жайшылық па? Біз Серік екеміз жаңағы скамейкада, лавочкада отырдық, сөйлесіп отырдық. Одан кейін мен телефон каким-то образом Серіктің қолында болды да. И мен онымен сөйлесіп отырсам, бір қарасам WhatsApp-ыма кіріпті. Ол жерде сәлем қалайсың деген сообщение болған жоқ, голосовой сообщение болды. Одан кейін мен ол өшірді, мен мән берген жоқ, мен қарасам түрі бұзылып кетті. Сосын все нормально деп сұрадым. Кто такой Аслан деп мен сұрады. Сосын мен телефонға қарадым. Тебе неприятно мне прочитать деген сияқты сұрадым. Да, мне неприятно деп айтты. Сосын тыңдадым ана голосовойда. Если у тебя, короче, ничего нет с Сериком, ничего серьезного, тогда типа сөйлесіп көрейік деген сияқты маған қайтын ұсыныс білдірді. Сосын мен телефонды өшірдім да қойдым да, не деп айтты деді. Тура осы айтқан сөзін мен Серікке передала. Тұрды да, енді жауап бермейсің ба деді.
сенің көзі жауап бере берейін ба дедім. Сын ол, я деп, мен ашынды жауап, қалай жауап бердім Серік мен оған. Мен былай айттым, здравствуйте, как ваши дела? Мен айттым, у меня с Сериком все серьезно, я не одобряю наше общение, сондықтан... Сөйлеспей қой. Мен солай жаздым ғой. Тура бірақ солай. Серік мырза басқаша айтты. Я со басқаша айтып тұрғаным, таңғалып тұрмын, я могу сообщение показать. Мен, Серік, ты же мужчина, давай по факту сөйлесек. Енді маған сол қазір ұнамай тұрды, неприятно маған. Серік мырза, тура солай жаздың. Кішкене фантазияға ерік беріп қойдыңыз ба? Ерік беріп қойды, шынымен де. И одан кейін ренжімеңіз, мен қазір айтып алайыншы, пожалуйста. Мен содан, я не одобряю наше общение деп жаздым, надеюсь, вы меня правильно поймете дедім. Одан кейін вообще ешқандай әңгіме. Серікпен мүмкін болады, жоқ, болмайды. Я не одобряю наше общение деп четко жаздым мен ол жерде. И және де, надеюсь, вы меня правильно поймете деп жаздым. Серік тұрады да, сен надежный бердің, зачем тебе, чтобы он тебя понимал, дейді маған. Кім ол сені түсінетіндей, ал если он тебе ще напишет, не пойму десе, сен тағы да жазасың ба деп. Серік вообще вышел из себя. И мен Серікті таныған жоқпын сол моментте. Ашуланып кетті. Қатты ашуланды. Бір... Өз-өзін ұстай алмай қалды. Вообще ұстаған жоқ өзін. Бұлай жаңағы мен түсінгенім, мен жаңағы я не одобряю деген ол содан кейін жазылды. Я не одобряю деген мен тағы да айтқаннан кейін ол соңынан сіз жынданғаннан кейін. Жынданғаннан кейін жазылған сөз. Я не одобряю деген. И сосын жаңағы қай сөз айтылған? Мүмкін шығар деген жоқ дейді ғой. Әлде бар ма? Жоқ, Диана ханым бар ол жерде. Жаңағы мен түсінгенім, жаңағы сол, может быть, я жаңағы немен нервный срывпен мен сөйтіп түсіндім. Надеюсь деген сөзді көргеннен кейін маған надежда. Сосын басында привет, как дела деген ол жаңағы жауап ретінде, ол продолжение. Мысалы, мен кеткеннен кейін ол жігіт жаңағы привет дегеннен кейін, как дела дегеннен кейін ол міндетті түрде жауап береді. Мысалы. Жоқ, ол қайтадан жазды ма жігіт, привет, как дела деп? Жоқ, жоқ, Серік отқан кезде мен сразу жаңағы сообщениенің бәрін бір мезетте жазып жібердім. Сразу. Бұл жауап ретінде, ана жаңағы сен Серікпен не серьезно болсаң, екеуміз сөйлесіп көрейік дегеннен кейін, привет, как дела деп? Бірінші әңгімені солай бастады. Иә, оның как деласың, қайтесің деймін ғой, как деласың. Сен мысалы, ол мен кеткеннен кейін сен жаңағы разговор будет продолжаться. Ол жаңа жағдайын айтады, сосын ол сенің қалың сұрайды, сөйтіп маған сол жағдай ұнамады. Сол үшін бұл-бұлмен жаңағы кішкене айқайласып қалдық, жаңа бұл-бұл ренжіді ма білмеймін. Айқайласып емес, айқайлап тастадым десеңізші. Иә, солай шығар. Жаңа и айтқаным сол кезде жазылған сөз, надеюсь, маған жазба, біздікі бәрі серьезно деп содан кейін жазылды. Одан кейін жарайды, ол әңгіме болғаннан кейін прям қатты жынданып, даже аузынан балағат сөздері кетіп қалды ол жерде. Мен жарайды, енді жындан тұрдым, үндемей отырдым. Одан кейін орнынан тұрып, жындан прям агрессивно қолындағысын, короче, жұлқынып, короче, орнынан тұрып кетеді. Мен отырмын, и кетіп бара тұрды. Одан бір қарасам, тұр, маған қарап тұр. Ты идешь деген сияқты, ты идешь или остаешься дейді. Сосын мен де ерегісіп, мен де жындан тұрмын ғой, адамдар өтіп жатыр, маған неприятно ол жерде оның мінезін көрсетіп, айқайлап жынап жатқан. Енді мен үндемей отырдым да, жарайды, ерегіскенге қазір ерегіскен не шығады, одан да жанына барайын деп жанына барам спокойно. Енді по-любому қыз бала үшін андай біртүрлі боласың ғой, барғың келмейді жынданып, бірақ сонда да қойшы, ол жынданып тұр, ошибка мен жақтан кетіп тұр деп мен оның жанына барам. Ол екеуміз бірге, жоқ, ол телефонға қарайды да ары қарай кетіп қалады, менен ары кетеді. Сосын ойланып тұрмын да, мне это надо деп ойландым. Мен адам қыз басымен бұл жігіттің жаңағы көңіл аулыға жанына барам да, бұл болса мені ары қарай кетіп, мені бір танымайтын адам сияқты жынданып кетіп бара жатыр. Сосын бопты, білгенін істесін дедім, мен Серіктің алдына шықтым да тік кетіп қалдым. Партия вообще жалғыз өзім кетіп қалдым. И жолдың арғы жағында Серіктің машинасын енді көріп тұрмын ғой, арғы жағында тұрдым, не істейді екен деп қарап тұрдым. Серік әдейі келеді, мен таппай қалды. Ол телефонға қарап келеді тұрған, мен алдына түстім де жоқ болып кеттім. Бұрылып, басқа жерге бұрылып, мен таппай қалады. И түсінбейді, мен звондайды ма екен деп енді ойланып тұрмын ғой. Жоқ, қоңырау шалған жоқ. Кетіп қалды. Жоқ, үндемейді, жолдың арғы жан жағына қарайды. И машинаға отырады да отырды. Застыл дейді ғой. Қатып қалды, енді задумкаға болды ма білмеймін, ойланып қалды ма, үндемей отыр қалды. И мен өзім біртүрлі болып қалдым, ана видеоны көрген кезде түрі қатты басқаша болып кетті да. И мен өзім шошып кеткеннен қоңырау шалдым, Серік не болды деген сияқты. Сосын ол да айтты, что произошло, мен вообще түсінген жоқпын, бұл не болып қалды аяқ асты екеумізге деп Серік айтты маған. Негізі мынандай ғой бұл жерде. Күте тұрыңыздар, Серік мырза, жай ғана осындай бір смске бола сіз өз өзіңізден шығып ашуға бой беріп қойдыңыз ба? Мен ұнамағаным жаңағы жауабында бір не беріп тұр.
жанага. Мысалы, үміт келіп беріп тұрды. Мысалы, жанага маған бір не сезімі болса, бұл қыз на месте написала бы жанага маған жазба. Мен сені жанағы, мен жігітім бар, маған жазуды сал. Ал мынадай нұсқаны қарастырмадыңыздар ма? Мейлі сол аудио хабарламаны тыңдадыңыздар, бірден еш жауап қатпай, жай ғана қара тізімге енгізіп жіберсеңіздер не болатын еді? Өйткені бір ер азаматпен таныстық барысында жүрген қыздардың дұрыс қадамы осы сияқты. Ер азаматын ашуландырмау үшін. Өйткені ол кісімен расымен де сәлем, қалайсың, бізде барлығы жақсы. Сен мені түсінесің деп үміттенем дегеннің өзі бір арада жылулық бар сияқты. Мен просто ол кісімен андай жаман қарым-қатынаста болған жоқ. Мен онымен андай болады ғой. Бұрын сөйлессек те өте жақсы адам болғаннан кейін мен аманымыз дүзу дейді ғой, адам күн адаммен мен оған андай ауыр сөйлегім келген жоқ. Сіз ауыр сөйлей алатын шығарсыз адамдарға, бірақ мен жақсы жапқым келді. Мен ол жерге оған үміт беріп, "Надеюсь, ты меня поймёшь, когда-нибудь если что" деп ондай әңгіме болған жоқ қой. Сіз просто өзіңіз оны жаман жаққа қабылдағыңыз келді, жарайды қабылдаңыз, мүмкін мен ошибкам сол шығар. Одан кейін мен оған қарап тұрмын, звондаймын Серікке, сіз маған іздемейсіз ба, сіз мені жаңағы қоңырау шалмайсыз ба десем, я только что хотел дейді да, я только что звондаймын деп жаттым, сен жарайды дедім да, қайдасың деп сұрады. Мен хотя оның тура жолдың қарама қарсы жолы тұрмын да, бірақ басқа көшені айттым. Мен осы жерде тұрмын, мен кетіп қалдым деген сияқты енді ерегісіп тұрмын ғой, чтобы мен өзім қыз болып, еще мен звондаймын, еще өзімнің машинасына қайтадан барғым келген жоқ та, басқа көшедемін деп айттым. Мен звондайын дегенім, звондайым деп айтқаным, мен жаңағы бұл жаңағы бұл паркті білмейді екен. Сондықтан парк үлкен. Мен жаңағы бірдеме болып қалмасын деп уайымдап звондадым. Ол жаңа не болды? Жаңа мен ойлаған болды. Мен жаңағы бұл маған ондай жағдай маған керек емес, мен ұнатпаймын ондайды. Надеюсь, короче, может быть деген ол жауап емес. Мысалы, маған үйтіп қыз жауап берсе, мен оны басқа ойда түсінем. Мысалы, маған сөйтіп жауап берсе, демек қыз мүмкін? Мүмкін, иә. Танысып көргісі келеді. Күте тұр деген сияқты. Күте тұр мүмкін дегендей. Жанна ханымға келсе болады ма? Бірақ негізі бұл. Мүмкін сіз ол адамды қатты өзіңізден алшақтатып алғыңыз келмегеннен кейін осылай мәдениетті тұрғыдан жауап бердіңіз бе? Ол сізден мүлдем сізді іздемейтіндей болмасын деп, қандай жағдай енді ертең не боларын білмейміз ғой. Егер таныстық тоқтап қалған жағдайда ол кісі жақын жерде болса. Мен ол адамға одан кейін де жаздым ғой. Сіздің осылай жазғаныңыздан Серік екеміз ұрысып қалдық, ол мен мүлдем дұрыс түсінген жоқ. Сондықтан мүлдем сөйлеспегеніміз дұрыс болады дедім, мен оны қара тізімге енгіздім. Бірақ әрине мен ол ситуацияны кеш қолға алдым деп оны мойындаймын. Одан кейін Серік қатты жынданды, жаныма келді, сөйлестік. Ең қызығы то, что одан әрі Серікті жындандырып жүрген ситуация, екеуміз жолда келетсақ, маған бір незнакомый номер хабарласады. Мәссаған. Ол Серік одан әрі жындан кетеді, мен трубканы аламын. Ол сол кісі ме? Жоқ. Басқа? Басқа. Мен трубканы алам. Диана ханым, былай болады жағдай. Бұл жаңа мәселе бітпей, жаңа екеуміз сөйлеспей, машинаға отырды. Үйіне жеткізіп тастайын деп, жол алыстау парктен, сондықтан үйіне кеш болды, үйіне аман есен жетсін деп, жаңа екеуміз отырып сөйлеспей келе жатқанбыз. Сол уақытта Бұлбұлға телефоны шырылдайды, звондайды, телефон көтереді. Телефон көтерілгеннен кейін мынандай жауап болады. Бірінші ойланып қалады, сосын сәлеметсіз бе деген жауап болады. Енді мен тыңдап келе жатырмын бәрін. Жаңағы бұл ана жігіт звондады ма, кім звондап жатыр деп. Көзіңіз жолда, миыңыз мына жақ телефон тыңдап тұр. Иә, телефонда. Сөйтіп, телефонда сәлеметсіз бе деген үндемей қалады. Мен түсінем, жаңағы бұл бірінші ойлағаным сәлеметсіз бе дегенде, әйел кісі ме екен, үлкен кісі ме екен деген, танымайтын кісі звондап жатыр ма деп ойладым. Күттіңіз? Иә, күттім. Бірақ жауап сәлеметсіздің ар жағында не айтамын деген ой не тұрды бір ойында. Дальше что мне говорить деген сияқты. Мен сол уақытта телефон қолынан жұлам, телефонды алам, ол жерде жаңағы алло десем, ер азамат маған жауап қайтарады. Ер азамат? Ер азамат жауап қайтарады. Мен бізде жарнамадан кейін ары қарай ол ер азамат не деді, жалпы татуласа ма, татуласты ма, мүмкін бірге білеміз. Қосылайық жобасы, ортада Серік Мырза және Бұлбұл. Өткен демалыстарда Бұлбұлға
өзінің танитын адамынан, ер азаматтан СМС хат келген екен. Егер сенде Серікпен барлығы шынай болмаса, онда мен дайынмын танысып көруге немесе сөйлесіп көруге деген сияқты. Оған бұл Серік Мырзаның ашуланғаннан кейін бізде барлығы дұрыс, мен екеуміздің сөйлескенімізді құптамаймын, мені жақсы жағынан, дұрыс жағынан түсінесіз деп ойлаймын деп жауап қайтарған екен. Бұл жауабы да Серік Мырзаға аса ұнамады. Кейіннен жолда көліктің ішінде тағы да бір бейтаныс номер хабарласып, Бұл-бұлмен амандасты дейді. Сол жерден тоқтаған еді қысқасы. Арғарай? Арғарай телефонды алам. Сәлеметсіз бе деді? Жоқ. Мен алло десем, алло дейді. Сіз телефонды жұлып алдыңыз? Мен телефонды жұлып алып, жаңағы тыңдадым бірінші рет. Сосын әнжерде ер азаматтың дауысы шықты. Сосын бұл-бұл дейді. Мен айтам да, мен бұл-бұл емеспін, мен бұл-бұлдың танысымын, айта бер, не айтып жіберейін деп бұл-бұлға. Мен Бұл-бұлдың қалай жағдайын сұрайын дегем дейді. Мен айтам да, есімің кім сенің десем, менің есім Дидар дейді. Дидар? Иә. Бүгін Аслан Дидар көріп отыр дейсіз ғой бізді. Соны айтам ғой, Диана ханым. Сөйтіп, мен айтам да, мен танысымын, жай танысымын, Бұл-бұлға не айтайын деп айтам. Мен алдадым. Иә, алдап, сөйтіп, не тыңдайын дегем. Жоқ, мен бұл-бұлдың қал жағдайын білейін дедім, жай ғана болды, мен басқа ештеңе ойым жоқ, сағат бірақ 11 болды кешкі. Түнгі? Кешкі, иә. 11 таман. Енді жігіттер де ақымақ емес деп ойлаймын, егер түнгі 11-де өзінің хабарласып отырған адамы емес ер азамат алса, ол автоматты түрде жігіті екенін түсінетін шығар. Сол үшін бірден... Сөйтіп қоя салды, жаңа телефонды айта бер деп айтып атсам, жаңа телефон қойылды. Мен қайтадан телефон звандайым, жоқ звандамадым, мен қайтадан бұл-бұлға қайтарып берем, бұл-бұл телефонды алып, мен бұл Дидарды танымайым, бұл кім екен, андай истерика басталды. Мен ешкім танымайым, Дидар деген кім ол, қайтадан жаңа звандай бастады. Иә, оған тұратты, бір мен қатты ашума тигені, ол маған сөйтіп, немене... Балағат сөздермен, чё ты притворяешься деген сияқты ма айтады да, мен тұрымда мен танымасам, мен таныған адамымды мен таныдым деп айтам, мен үшін сенен қорқам ба, мен не үшін қорқым керек деген сияқты, мен қакес айтып отырмау деп түсіндірем, жоқ, он ваше вышыл из себя, роль дұрама, басқа жұнырып кетті да, одан кейін маған тұрады, түнгі 10:30 болды, мысалы, ұнандай уақытта, значит, араларында, енді бір... Басқаша оймен айтты да оны. Демек екеуін сөйлесіп жүрсіңдер деген келтірді. Сөйлесіп жүр деген бер жағы Диана ханым. Басқаша қып келтіретті, мен қатты шамма мен тиіп кететті. Имен де кішкене ашуға азаға беріліп, так стоп деп мен оған айтам. Это так не пойдет. Я не хочу, чтобы со мной так общались бар ғой. Мен онда айтып құптамайым дедім да, машина тоқтағаннан кейін айттым. Мен қазір былай жасайым. Типа, сен кетіп қалған сияқты вид жасайым да, ана жігітпен сәлем қалайсың деп сызылып сөйлесем. Онымен солай сөйлесем екен көрек дедім. Жаңағы звондаған номерге қайтадан хабарласам, алло, Дидар, қалайсың деп айтам, жақсы, бұл не болып кетті деп айтты ғой, чё происходит деп, сен қай Дидарсың деймін ғой, мә танымай тұрсың ба дейді, жоқ, айтсаш, мен қай Дидарсың, мен есімде жоқ десем, помнишь, жарты жыл бұрын Дана деген қыздың құдалығында сол жақта тойда болып едім ғой дейді маған. Мені жаңа инстаграмға шығамыз ғой енді, интересныға мысалы қосылайыққа страничкаға шыққан кезде мән ағыз танимын ғой деген сияқты ой ғой енді ода да. И сөйтіп, мен сен әшейін қал жағдайыңды білейін деп хабарласып тұрмын дейді. Одан айтады. Жандос күйіп бара жатыр, нөмірін қайдан алды сонда? Сол кезде біз бәріміз бір чатта болғанбыз, сол кезде ананың құдалығына барған кезде сол құдалықты жаңағы алып қашуды ұйымдастырып сондай болған еді ол жарты жыл бұрын. Жарты жылдан көп уақыт өтті ғой. И ол маған солай айтады, біз бұрын қашан сөйлестік, не с того, не всего. Блин, не үшін маған хабарласып тұрдың десем, мен сені көрдім, сол есіме түсіп кеттім, хабарласып тұрмын, ода тұрған не бар? Бұл мен бір түн жарым дейтінде түнгі 3-4 емес, 10:30, ода тұрған не бар? Бұрын танысып, араластық, не болып қалды? И кешірім сұрады ше, мен білген жоқпын, сені сөйлесірген адам бар екен, мен білген жоқпын, кешір деп айтты да. Одан телефонды өшіреді. И Серік как-то өзі ұялып қалды ма, білмеймін, өзі бір тілі болып қалды и успокоился. Әй, Серік ұялмады ғой деймін осы? Білмеймін, ұялды ма, ұялмады ма, өзі ұятында ғой. Просто маған вообще бұл қылықтары маған мүлдем ұнаған жоқ. Серік мырза, сол әңгімеден кейін ұялып кеттіңіз бе? Өз әрекеттеріңіз үшін, ашуыңыз үшін. Диана ханым, ұялмадым, ұялатын ештеңем жоқ ол жерде. Мен жаңағы бұл-бұлдың жасы болмаса, Бұл-бұлдың жасы кішкене үлкендеу болса, мен бұл-бұлмен басқалай сөйлесер едім. Ойбай, ол қалай сонда? Басқалай сөйлескені ол маған былай айтты. Мен қалай, мен жаңа телефонды алғаннан кейін, мен ана жігіт дауысымды естігеннен кейін, жаңағы ол сезді.
манера общения жаңа өзгерді сразу. Мен жаңағы бұл-бұлдың жай қал жағдайын сұрайын деген андай қолып сөйлесті. Мен даусым андай нервіне болып тұрғаннан кейін ба бір сезілген шар. Сондықтан ол сразу андай манера общения өзгерді. Бұл-бұл звандағаннан кейін, я, мен жай звандадым, сондай болды, өзгеріп кетті. Сондықтан мен күмәнданып қалдым. Енді ол жарайды. Мен енді мүмкін мүмкін дұрыс емес шығар, бірақ мен емес оған жазған, мен емес ол адамға да жазған, мен емес оған звандаған. Дұрыс па? Бір жағынан. Екінші жағынан келетін болсақ, маған былай айтады да, сен жасың үлкен болған кезде, я бы тебя. Не ол сонда? Қол көтеретін ударил бы дейді. А? Вот үшін шығар, ударил бы деп айтады да маған. Ойбай. Мен сенің тұрған жеріңде қақып түсіретін едім аузыңды деген сияқты айтады маған. И мен ана әңгімеден кейін любой қыз қорқады ғой. Мен шош көзім бақырай қалды да. И менде мінез бар. Сонда сен мені не үшін ұру керексің? Былай ғой, былай жағдай былай. Мен жаңағы мен агрессивно отырған кезде бұл қызда неправ болып тұрып, өзі біліп тұрып, жаңа өзінікі дұрыс емес екен, маған жаңағы дәлелдеп кішкентай несімен жаңа мінезін көрсетеді ғой. Мен сен менікі дұрыс емес ау, сенікі дұрыс ау деген жоқ ондай. Кіп кішкентай жаңағы. Серік, кешіріңізші, бірақ мен ана жерде Серік, давай поговорим, давай поговорим, давай решим деп айтқан кім мен ба? Дауысымды да до конца көтерген жоқпын, пока болмаған жаңа балағат сөзбен араларында там андай бірдеңе бар шығар дегенге келтірген кезде ғана мен шамыма тиіп, мен қатты ашуланып сізге, ал до этого давай поговорим, давай сабырға келік деп сізді сабырға шақырған мен ғой Серік. Сонда Серік мырза, сіз болашақта өз әйеліңізге қандай да бір ситуация болмасын, сіздің шамыңызға тиетіндей жағдай болса, қол көтеремін деп кәдімгідей ашық түрде айтып отырсыз ғой. Диана ханым, мен қол көтеру деген жоқ, мен өз жаңа күшімді, өз ударымды білемін. Мен жаңағы ер азамат тұруға да қорқамын. Сондықтан мен андай ұру емес, жұлқуым бар. Бірақ мне даже жаңа стыдно бұлбұлдың жасымен жаңағы бұлбұлды жұлқыған деген. Жұлқу ол адамның қыздың жасына бөлінбеу керек қой, жалпы қыз баласын, әйел затын жұлқудың өзі де дұрыс емес сияқты. Егер мәселені ақылмен шеше алмай бара жатсаңыз, міндетті түрде күшке жүгіну керек деген сөз емес қой. Жоқ, дұрыс қой, Диана ханым, мен толықтай келісемін, мен ондай жаңағы агрессивный деп ойлайтын шығар, енді ондай ем жоқ, бірақ мен түсінбей жатқаным, когда меня не понимают, я хочу жаңа объяснить, она меня не понимает, менің жаңағы айтып отқан сөздеріме қарсы, менікі жоқ, олай емес, менікі дұрыс деген сияқты. Жоқ, енді қараңызшы Серік, сіз маған ашуланып атсыз да, давай решим, айтатын менікі сонда дұрыс емес деген келіп тұр ма, мен олай айтқан жоқпын деп оны сабырға келтіріп жатырмын, айтамын, Серік, ты хочешь быть правым или осы проблеманы шешкін келіп тұр ма деп мен сені сұрадым ғой, мына проблема шешілсін ба или сенгі дұрыс болып қалсын ба деп сұраған кезде, сен сонда менікі дұрыс емес деп тұрсың ба, сен деп қайта мен жерген алып жерге салып жатсыз, аузыңызға келгенді айтып жатсыз, бірақ сонда да я же держалась спокойно, сізді сабырға келтірдім, мен білмеймін басқа қалай. Жоқ, бұл жерде мәселе былай болып тұр ғой, негізінде секеңнің ашуы қызғанышы орынды, бірақ енді жаңағы қол жұмсап жіберер едім дегенің, мына жерде ашуланған кезде тамырың қысылып қалатын бар ғой сенде, сол кезде қатты айтып жіберген шығарсың. Мен бұл-бұлға сұрақ қойғым келіп отыр да, жаңа бірінші оқиға өтті жарайды, оны ашуланып уже шешіп уже машинаға отырып кетіп бара жатқан кезде неизвестный номер хабарласты дедің, иә, оның өзін астырлап барлығын жілік-жілікке шағып айтып бердің, бір құдалықта таныс болғанбыз деп. Ал енді таныстарың болатын болса, ол не үшін неизвестный номерден хабарласады деген сұрақ. Неизвестный емес, ол жерде мысалы мен ол номер сохранить етпеген шығармын, ол номер ауыстырған шығар, мен қайдан білемін оны. Диана ханым, мен айтып кетейінші, бұл жерде енді Серіктің айтып отырғаны мысалға да, бұл-бұлға жаңағы жасың үлкен болғанда дегені менің түсінуім бойынша да, просто бұл-бұл жас әлі кішкене кешіріммен жаңағы жастықпен деп қарап тұрмын да, егер де бұл-бұлдың орнында енді зрелая кішкене бір үлкендеу қыз болса, просто сразу же отношениені жаңағы таныстықты тоқтатып тастар едім деген мағынада айтып тұр. Ал бұл-бұлға келетін болсақ, енді мүмкін сол жас болғасын ба, жаңағыдай бір кішкене жаңа ер азаматтың көңіліне қарап деген сияқты жазғаның, келесіде ондайды ешқандай ер азамат кешірмейді. Енді сондай мен мына жерде бар ғой, мен негізі Серік, сені мүлдем құптамаймын, өйткені мен бұл-бұлға таңғалып отырмын, бұл-бұл өте молодец, жақсы қыз деп ойлаймын, өйткені өзінің жасы небәрі 19-да болса да бір үлкен адам сияқты рассуждать етті. Сол жерде Серік, сен жаңағы агрессияға қатты тез беріліп кетесің да, бой алдырасың да, сен сол ситуацияның кім дұрыс кім бұрыс дегенін шешіп алмай жатып, сен агрессияға беріліп жаңағы ауыр сөздер айтып жатырсың, агрессияға беріліп жатырсың, иә, сол жерде сен сабырға шақырып жатыр. Сен неге сол кезде
Булбулдың орнында Булбул саған айтты ғой, давай мен звондап көрейін, осылай как будто сен қасына кетсе. Неге сен сол ситуацияны өзің предлагать бердің? Мысалы, давай мен тексеріп көрейін, солай деп тексергің келсе. Зухра, енді мен саған жауап берейін. Менің күмәнім, күдігім бірінші SMS-пен басталды. Ол жаңағы маған жауап бермей, телефонды қойып, сумкасына салып қойып, көріп, жаңа маған естіртіп, қайтан жауап қойып, жаңа үйге барып, мен саған жауап беремін деген сияқты. Сөйтіп салып қойды. Мен маған ұнамағаннан кейін ол телефон шығарып, надеюсь, может быть деген жауаппен жазды. Мен соны басылмай, жаңа машинамен барып, машинаға отырып, бірге кетіп батқан жерімізде, үйімізге, үйіне кетіп батқан жерінде тағы жаңа звонық келеді. Ал егер сол бірінші жағдай болмаған кезде, осы бір бейтаныс нөмірдің хабарласқанына сіз басқаша қарайтын ба едіңіз? Егер SMS аудионы тыңдамаған кезде. Жоқ, негізі Диана ханым айтсам болады, мына жерде Серіктің ашуы мынандай ғой, просто Серіктің көзінше уже екі бала хабарласып тұр да, бұл ал мен жоқта қанша бала хабарласады деген сияқты ой ғой мына жерде Серіктің ойы. Сөзін ашқан негізі ашуланың орынды, бірақ енді сол жағдайды шешіп алдыңдар ма, әлі сол жағдайдың буымен жүрсіңдер ма Серік қазір? Менің бұлбұлға деген әлі күдігім бар. Ол күдік кетпеді, жаңағы сен айтып отқандай мен барды, мен жаңағы қанша сағат отырдық, соның өзінде бір екі SMS келді, бір звонок келді, а мен жоқ кезде қанша жаңағы қоңырау шалынатын. Ал жарайды, енді кешіріңіз Серік, ал мен жоқ кезде сізге қанша қыз жазады, қанша қызға сіз сообщение жазасыз, бірақ мен оны ортаға шығарып, сізді былай қаралап отқан жоқпын ғой. Мәссаған. Бұл жерден былай бөрек, мен отқан кезде де сізге қанша қыз жаса, сол қыздың страничкасына кіресті, суреттерін қарап-қарап, нормальный қыз болса жауап береді. Былай енді, не вебо вкусе бір қыз болса, шығып кетеді, сообщениесі лайк болса да шығып кетеді. Осындай әңгімелерді ал ортаға шығарайық, мелочный әңгіме болады. Енді мынандай нәрсе ғой, енді осының бәрін қортынғылай келе, мынандай басында жаңағы бірінші жазған адам енді түсінік нәрсе, ол Серік одан күдіктене, өйткені сәлем қалайсың, одан кейін жақсы өзің қалайсың ответ қайтарғаннан кейін ол любой жігіттің несі келеді, шамын айтады. Одан кейін Серіктің күдіктеніп отқан, мен кеткеннен кейін мүмкін сен блоктан шығарып тағы да сөйлесу мүмкін деген сияқты әңгімелер ғой. Негізінде жалпы Серік сенің қатты агрессия беріп кететінің түсінікті, бірақ когда бір алдау манерасы деген тағы бар ғой, сен когда бұл ол телефон сөйлескен кезде сен бекер сен өзің алып отырсың. Ондай кезде громко тілге жайлы қойып қойды, сен жайлап сөйлесіп отыр, тыңдап отыр. Енді Ізбасар мырза өз тәжірибесіне сүйеніп айтып отыр. Соны тыңдай келе сен қортынғылар жасасаң, ол бұрын екеуі сөйлескен ба, кездескен ба, сол кезде білетін еді. Сен бірден алып қойғаннан кейін, конечно, ол. Ізбасар былай, енді мен айта кетейін, жаңағы телефон алған кезде саламатсыз ба деген жауап бергеннен кейін үндемей қалды. Телефон оң қолында болды, менен алыс болды. Сондықтан мен телефонды бүйтіп жұлып қалған кезде, алған кезде мен жаңағы громко говорительге қоятын не болмады, мен жаңағы нервный состояниеде телефонды алып естідім. Сөйлестіре беру керек еді. Бірақ сонда да мен ана жерде, чтоб Серіктің жүрегі тыныш болу үшін былай айттым ғой, мен ана кісімен сізге қалған сияқты сөйлесем, телефон он от меня отошел, не айтайын деп едім деп айтайын, не істіп едім ғой специально, чтобы ашығын сөйлесу. Мысалы енді мен айтып кетейін, мысалы саған телефонға звондаған кезде, мысалы маған звондаған кезде привет деген адам амандаса, менде оған автоматически привет деп жауап беремін. Мысалы ол саған звондап сәлеметсіз бе деген жоқ. Алдында сразу саламатсыз ба деп бастаған жоқпын ғой. Мен телефонды алып сәлеметсіз бе деген. Мен танымайтын номер болғаннан кейін. Диана ханым. Бір саламатсыз да ол бүкіл адамның жаны. Жоқ, мен мысалы былай естілеймін. Мен былай түсінемін. Ол ар жағынан ер азамат привет деді. Менен скрывать ету үшін. Сол үшін сәлеметсіз бе деп жауап берді. Күдік болмасын деп сіздің тарапыңыздан сәлеметсіз бе деп. Түсінбей қалсын деп. Былай ғой Диана ханым, бұл жерде Серікті бар ғой, түсінуге болады негізі бар ғой. Серік негізі мынандай уже. Серікке қарасаңыз, Серік қыздың өткен өміріне қарайды. Өткенде не болған? Ол соны өткен өміріне қарайды, сол өткен өмірі алдына шық қалмаса екен деп қорқады. А былай негізі қарап отырсаң, бүйтіп қызға жақсы отношение, сыйластық, жаңағындай махаббатын да сыйлайды, қызды күшті сыйлап, романтик. И бірақ қыздың осындай өткен өмірі осылай алдына шығып қалса, бір Серік бітті, мен білмеймін, ары қарай жалғаспайды. Менің өткен өмірім дегенде мен сенің барлығы мен жаман қылып айтып отырсыздар. Бірдеңе өткен өмір болғанда жаңағындай жігіттер звондап енді бұрынғы. Саған да бұрынғы қыздар хабарласады, келеді осында. Жарайды. Мен айтайыншы. Былай қалай ойлайсың, енді алдындағыға қарағанда енді күшті осы жерде ұнату болды, енді өткенде өлең айтқан кезде түрің, эмоцияң кәдімгідей бар ма, енді сондай тағы ұнату или болмаса жайлап суыды ма? Күдік бар деп тұр ғой негізі. Жоқ, ол қалған, бірақ күдігім бар да. Сол күдікті. Күдік деген жаман ғой. Жаман. Күдік жаман. Жоқ, күдік дейсің Серік, сен өзің бар ғой жаңа кім айтып отыр ғой бұл. Сен өзің басқа қыздардың страницасына кіреді екенсің, басқа қыздармен араласады. Жоқ, қаншалықты дұрыс сен тарапыңнан. Бұл это разукрасила. Разукрасила. Бұл саған сұрақ қойып кетейінші. Жоқ, айтып жауап берейінші. Серік, ой, не разукрасила. Жоқ, Зухраға жауап берейін. Бұл да жауап берейін. Бұл жаңа разукрашивать етіп айтып отыр. Жаңа мен түр ретінде қарап жауап береді екенмін.
мен оқырмандарым, оқырмандарым жаңа жазады, сондықтан мен таныйым ба деген, мысалы, сәлем деп жауап берсе, мен жаңағы университетте оқыдым, мектепте оқыдым, мүмкін танитын шығарым деп қараймын. Бұл-бұл, бұл-бұл саған сұрақ қойып кетейінші, сен айтып атсың ғой, жаңағыда бірінші жазған жігіт қалай жауап бергеніңді айтып атыр, е? Негізінде серік болсын, болмасын. Сен ол бұл күнге дейін ол ер азаматпен қанша уақыт араласып жүрген азаматсың? Жоқ, сен осы қатысушы екеніңді біледі осы жерде. Сен ол сырттан ешкіммен сөйлеспеу керек екендігіңді біледі. Не үшін саған ондай тонмен ол кісі жазады? Мен қайдан білем, оны өзіне сұрасаңшы. Ол сен болып сөйлесіп жүрсің ба? Жоқ, ол мен серікке көрсеттім ғой. Ең соңғы сообщение ол 2 ай бұрын даже болған. Ең соңғы сообщение даже 3 ай бұрын ба? Одан кейін мен қара бүгін жазып тұр деп мен оған көрсеттім. Жоқ, бұл қарашы, сен айтасың да, мен қайдан білем, мен қайдан білем дейсің да? Сен андай басында алдыңғы эфирде де бір өзің ғашық сияқты бір ән орындап беріп серікке бір жақсы көрінгің келеді да, бірақ сен екі жүздісің да. Мынандай жоқ, негізі да, бұл сен мынандай қылып көрінесің, жақсы болып көрінгің келеді серіккеші, бірақ оған деген ниетің жоқ та, андай тұрмысқа шығуға деген ниетің жоқ. Егер шынымен де сондай ниетің болса, ана отырған жерде аласың да, заблокировать етіп тастайсың, немесе айтасың, маған екінші хабарласпаңдар. Бүткіліне черный списокқа тықтайсың, не үшін сен ондай әрекетке бармайсың? Егер сенде ниетім болса, сенде жасырын ер жігітпен кездеспейтін едің, дұрыс па? Біріншіден. Екіншіден, менің ол кезде, ол менің бұл қараншы, Нурка, менің жаңағы жамандығым мен. Ал енді, менікі де шешіледі тура солай. Ештеңе етпейді. Шешіліп кездер, ерекесіздер. Бексұлтан Мырза, Санжар. Ақтөре айтып жатыр ғой, серікке қыздың өткені маңызды дейді да, негізі қазір қарасаңыздар, тіпті кәмелет жасқа толмаған қыздардың өзі тұрмысқа шығып босанып жатыр да. Ол әр адамның өзінің өмірі болады. Мысалға, любой адамның өткені болады. Өткен өмірінде адам біреумен араласады, біреумен сөйлеседі. Тіпті 16 жастағы қыздар жаңа айтып отыр, 16 жасында балалық махаббат болды деп жатыр мысалы. Сол сияқты әр адамның өзінің өткенде өмірі болады. Ол сен мысалға секи үйтіп іздейтін болсаң, онда мектепте жүрген бір оқушы. Жоқ, Бексұлтан, мында разговор өткен өмірі, сен осындай жігітпен сөйлестің деген сөз болып отқан жоқ мында. Мында разговор идет. Ты на месте не ответила. Жоқ, енді қарады секе. Мысалы, Бексұлтан, жауап берейін мен тоқта. Мысалы, кімнің бұл-бұлдың маған отношениесі жақсы болса, бір көңілі болса, ол жаңа сөз жерде алып, блокқа тығып болмаса. Жоқ, мен қара серік, мысалы, Зухраға да жазбайды деп жазады жігіттер, иә? Жазады. Мен мысалға мен бітем, тұрамда, ол кім деп мен ұрып оны, ондай нәрсе болмайды, мен айтам. Но кім деймін? Ұрып деймін. Мен бірінші сұраймын да, ол кім, ол қандай адам, ол саған не үшін жазып отыр, оның саған қандай қатысы бар? Ол адаммен сен қалай араластың деген сияқты нәрсені сұраймын. Бексұлтан Мырза, сіз сияқты ер азаматтар қоғамда аз деп ойлаймын, өйткені көпшілігі бірден ашуға булығып, бірден ол кім неге жазады дейді, бітті сол жерде тұрған жерде дауыс шығады. Бексұлтан, ситуация анықталатын болса, өзің ұялып қаласың просто, сол үшін бірінші. Бексұлтан, жағдай былай, мысалы, Зухраға жазса, Бексұлтан тыңдап отырсың ба? Зухраға жазса, мен саған жаңа сен үйленетін болмасаң, мен саған екеуміз сөйлессек қалай қарайсың деп. Зухра алып, несін сұрайсың оны? Зухра алып, телефон сала салса. Жоқ, мысалға сөйтіп жазып атса, мен сұраймын, ол қандай жігіт? Ол не оймен жазып атыр саған? Болмаса маған номерін бермей, сол жігітпен сөйлесейін деп айтам. Мысалға, мен онымен еркекше сөйлесем, сен не үшін жазып атсың оған? Мен оның жігітімін. Бексұлтан, сен қызың жауап бермей жатса, сен не деп сөйлесесің? Не деп жауап бермей жатса? Сосын, кім мысалы? Мысалы, қызыңа жазып жатыр, сен отношениең не серьезный болса, мен саған жазсам қалай болады деп. Ол жауап бермей, телефон сала салады. Жоқ, енді қара, сол ситуацияда сен бұл-бұлдан сол жігіттің номерін алып, сен звондай аласың. Сен кімсің? Нағып жазасың оған олай деген сияқты. Жоқ, маған именно эмоция, жаңа кімнің бұл-бұлдың бірінші позициясы керек, жаңа қалай ол жауап береді деген. Мен сөйлесе аламын, ол ешқандай қажет жоқ, ол не жоқ. Важность нету. Ол телефонды алады да, маған бүйтіп сөйлейді. Айтады, я мен бұл-бұл танимын, жай сөйлесіп көргем, сондықтан мен жазғам деп. Мен жаңа бұл-бұл маған отношениесі қалай деген оймен жаңа жауап бере ма, жауап бермей ма деген мағынада күттім. Бірақ ол жауап болмады да. Одан кейін жауап берді. Мен бұл ситуацияда толықтай серікті қолдаймын да, қолдап кеткім келіп тұр. Бұл-бұлдікі изначально дұрыс емес ол. Және де сен бұл-бұл жаңа Нуркаға айтып жатсың ғой, ер жігіт туралы. Ол мүлдем бұл жерге тығатын ситуация емес, ол ситуация шешіліп қойған. Негізі серік дұрыс айтып отыр. Сенің жаңағы ниетіңе байланысты ситуация болып тұр да, сенің реакцияңа қарады ол. Любой ер азамат осындай моментте қызының реакциясына қарайды. Не істейді екен, қандай жауап жазады екен деп. Даже сен надеюсь, вы меня правильно поймете дегеніңнің өзі ол уже үлкен қате. Және де серіктің жынданып ашуланғанда бұл жерде орынды деп ойлаймын. Моля айтып жіберейінші мен осы жерде.
серікті қолдап жатсың, мен ойлаймын, какой привет такой ответ жасап отқан сияқты бұл-бұл. О бастан сіздің қарым-қатынасың жаңа өзінің аузынан естілді, иә? Сіз де жазасыз, сіз де жауап бересіз, қыздардың аккаунттарын қарайсыз деді. О бастан сізге ол сенбеді, күдік бар деді, сізді көргісі келді, салыстырғысы келді. Какой привет, такой ответ вам. Индира, енді мен тағы да жауап берейін. Жаңағы бұл-бұлдың айтып атқанына, бұл-бұлдыға да жауап берейін. Ол жаңағы мен көзінше отырып, жаңа сөйлесіп, ондай жаңағы ондай затты істемеймін мен. Мен қарайтыным, мен жаңағы жасым жаңағы көп уақыт көп қалада болдым, көп елде болдым. Сол жерде маған танып жазып атыр мекен, бұл кім кісі, кім жігіт деген сияқты, жаңа ер азаматтың да аккаунтына кіріп қараймын, танимын ба екен, қалай жауап беремін дегенсе, қалын сұрайын ба, қалын сұрамайын ба деген сияқты. Серік, болды, сондай вариант қана. Жақсы түсініп тұрсыз ғой, қазір айтылуға болатын бұл жерде үлкен темалар бар. Егер мен сізді қаралағым келсе, бірақ сіз неге қазір бәрімен бірге қосылып отырып, мені былай қапат етіп жатсыз, мен вообще түсініп тұрған жоқпын сол затты. Мен мұнда айтып отқан. Егер Серік, сіз каждый раз солай әр қыздан мініздейтін болсаңыз, каждый раз соны бір андай жаман жаққа бәрін бұра беретін болсаңыз, сіз ешқашан отбасы құрмайсыз, Серік. Мен сізге осыны айтам. Жанахан, мен осы жерде расында да мына жерде жаңағы ситуацияны қайталап айта бермекші, көріп тұрмыз қандай ситуация болып тұрғанын. Бұл жерде жас айырмашылығы бар расында да шыны керек. Ертең болашақта осындай мысалы жаңа анонсты айттық қой, расында ренжімеш, шал болған кезінде сен ертең бұл жас болып жүре берді, осылай қызғаныш болып ертең болашақта ұру мүмкін. Сен осыған бұл дайынсың ба осындай ситуацияға? Мен ұрғанға дайын емеспін. Отношение деген ол бірдеңеге дайын болу, бірдеңені терпеть ету емес қой отношение деген. Екеміз бірде жұмыс жасайық деп айттым ғой. Сіз кішкене агрессияңызбен жұмыс жасаңыз, мен де сізге күдік беретіндей ситуацияларды қолға алмаймын деп айттым ғой. Мен де осы уақытқа дейін жаңағы кеше алдыңғы күнгі ситуацияға дейін менде агрессия сезілді ме? Жоқ. Бұл бірінші рет араларыңыз. Бұл бірінші рет және өте үлкен агрессия. Одан кейін де сен анаммен сөйлесесің, анамдан қызғанасың деп қатты әңгімелер кетіп қалды. Осы қатысушылардан да қызғанады. Мен білмеймін, адам болған соң бәрімен араласамыз ғой, Серік. Қатысушы жігіттерден де қызғанады. Иә. Қайсыларыңыз бұл-бұлға жақындап жүрсіздер? Досан? Нұрсұлтан, Мерей? Диана ханым, негізі бұл жерде сұрақ қояйын деген едім Серік мырзаға. Былай қарап тұрсақ, екі жігіт те Аслан дедік па, Дидар дедік па, екеуі де сізден жаста. Сол негізі сізге қоятын бір сұрағым бар еді. Бұл жерде сол Дидардың орнына бір сізбен жасты немесе сізден үлкен кісі звондағанда сіздің реакцияңыз кішкене басқаша болатын сияқты. Сол қояйын деген сұрағым, негізі сізде комплекс бар ма жасқа келетіндей? Ой, осы жаста осыған кетіп қалады ау деген бір қорқыныш деген ішіңізде бар ғой бәрібір де. Жоқ, менде ешқандай комплекс жоқ. Я уверенный. Менде ешқандай комплекс жоқ. Мен жаңағы сезімі бар ма? Я к ней отношусь серьезно. Относится ли она серьезно деген жауапты жаңа күттім. Сол жауапты күте алмай, соған күдіктеніп қалдым. Ал өзіңіз қалай ойлайсыз? Бұл-бұлдың ойы мен ниеті сізге деген қандай? Сол жағдайға дейін ойы жақсы деп ойладым. Жаңағы ал қазір ойым көзінде бір жанып тұрған көздерін көрдім, бірақ сол смс-терден кейін жауап бермегеннен кейін бір ойыңыз бұзылды. Ойым бұзылды. Yeah. Бізде жарнама, жарнамадан кейін жалғастырамыз. Жарнамадан оралдық, ортада Серік Мырза және Бұл-бұл ара қатынастарындағы даулы мәселені талқыға салып отырмыз. Ал кезекті белгі, қателеспесем, Досан Мырзада. Досан Мырзаның қолында кезекті таңба тұйық дейді, е? Ал Серік Мырза, Бұл-бұл, енді не істейміз? Ары қарай ара қатынастарыңызды қалай жалғастырасыздар? Күдік бар дейсіз. Қиын болмай ма? Күдік бар болса, онда выбор очевиден деп ойлаймын. Каждый раз күдіктеніп жүре беретін болса, не надо делать из меня идеальную. Жоқ, маған жаңағы, маған мен сенен идеальный жасағым ойымда жоқ жасайтын. Мен сен жаңағы ер азаматтарды жоқ қылу керек. Білмеймін, блокқа тығасың ба, маған ол ұнамайды. Жаңағы блокқа тығасың енді, жаңағы маған деген серьезный ойың болса, болмаса енді өзің білесің. Ал сіздің бұл-бұлға деген шынайы ойыңыз, ниетіңіз? Менің шынайы ойым өзгермеді, ниетім де өзгермеді. Бірақ күдігім бар, оны айттым жаңағы алдында. Сондықтан сол күдікті алып тастап жаңағы мен ондай жағдайлар болмай жатса, енді менің жаңағы нем өзгермейді.
ойым. Мен жанхан. Кешіріңіздерші, бірақ менде болды. Бұрын мен жас болсам да менде болды бұндай отношение, когда ер адам аузына келген айтат, ер адам қол көтерген ситуацияларда болды. Мен ондай отношениядан шығып, бұндай отношенияға қайтып барғым келмейді. Қайта-қайта мені күдік насына алып, Серік, мүмкін осының алдында, мүмкін осы отношенияның алдында отношения болған кезде сізде болған шығар бұндай ситуация. Күдікпен адам, бірақ каждый раз бәріне сомневаться ету керек емес қой. Менен жақсырағын, менен сұлуырағын, менен жасырағын, ақылдырағын тапқыңыз келсе жолыңыз ашық, Серік. Бірақ мен бұндай отношения мен көтермеймін. Мама, папа, қарай, жүректер ауырып қалады ғой. Қазір мына үлкен еркек мен папамды қалай көндіргенімді білесіз бе сіз? Жанна ханым, айтыңыз. Просто жақсы үлкен болса да ол ондай емес, оның жүрегі ақ деп мен папаны көндірдім ғой. Бәсе менде бір альбини ұрланып кетіпті. Мен оны іздеп жүрмін. Бұл-бұл, Серік мырза, жайғасыңыздаршы. Жай ғана гүлмен бұл жағдайдан шығып кетуге я құтылуға болмайды деп ойлаймын. Өйткені бұл-бұлдың жан айқайы шықты осы күнге дейін. Айтпаған сөздерді ортаға шығарды. Әкем қарсы болды, мен әкемді көндірдім. Арғарай қорқамын, өйткені басымнан өткен дейді. Тіпті ер-азаматтың бұл-бұлға бұрын соңды қол көтергенде естіп жатырмыз. Менде ондай ситуация болды. Мен айтат, ойбай, бір бұл ақшасы үшін деп қатысушыларды айтат, бір Серік бір миллионер сияқты айтасыз тұр ғой, или мен бір қарасы үшін отқа адам сияқты. Аллаға шүкір, бәрі жақсы, статусымыз бәрі нормально. Одан кейін мына жерден анда әңгіме қозғалады, ой, если бы Серік бұл каким-то охранником, сен оған қарамайтын едің ғой деп, а если бы я была уродка, ты бы посмотрел бы на меня. Мен бір түрім жаман страшно, сен жардай болсам, сіз де маған қарамайтын едіңіз. Требуешь соответствовать тең-теңмен ғой, тезек қабымен. Енді мен қазір чувствоға енді ерік беріп тұрмын ғой, жылап, мам, пап, ренжімеңдерші, мен обещала им не плакать. Просто маған бұндай отношение ұнамайды, шын айтам. Мен айтып тұрған жоқпын, ұрыс-керіс ол любой отношениеде болады, бірақ оны жынданбай, ауыр сөз айтпай, боқтамай шешуге болады ғой. Эмоции пройдут, а последствия останутся, Серік. Ол обидно ғой любой адамға. Дұрыс айтып жатыр. Қазақшасы не дейді, Ақтөре? Ашу ұзан кетеді да, ал уже істеп қойған затын қалады. Ертеңгісін өкініп отырасың, неге мен солай айттым, неге мен... Адамның көңілі қайтпайды ғой, бір қалса ол көңілі қайтпайды, шынымен де Серік. Мүмкін мен сізге күдік ұялатқан шығармын, бірақ болашақта егер екемізде бәрі нормально болса, мен ондай күдік ұялатады деген олай ойламаймын. Мен папам, мама да, ойбай, 14 жас енді қорқады ғой. Әрине қорқады. Енді әсіресе тікелей эфирде енді қол көтеру, бір сілкіп алу, жұлқу мәселесі қозғалып жатса, кез келген ата-ана қызы жас болсын, кәрі болсын, орта жаста болсын, қобалжиды өздерінің. Мен енді кенжесімін ғой. Сестрам арамыз 11 жас, мен қартайған шақтарында екеуін орталарында жүрген баласымын ғой енді. И үлкен еркек осылай агрессиясын білдірген көріп атса, сізге деген ой өзгеріп кете ма деп қорқам мен папам. Мен папам өзім әрең көндіргеннен кейін, қазір сіз осы үші маған жабылып атқаннан кейін, қазір папа эфирді көреді да, анау сен жерден алып жерге салып отыр ғой, бұл ты точно уверен в этом мужчине деп тағы да сұрақ қояды. Мен халықтың алдына шығып папаның алдында сізді төмендеткім келмейді, поэтому кішкене эмоциямызды ұстайықшы, просто осы ғана. Диана хан. Серік мырза. Ау, мен жаңағы бұлбұлға жаңа әкесі қойған. Қысқасы мына гүлге бұлбұл алданбаймын деп жатыр. Аха, әкесі қойған жаңағы сұрағына, сол сұраққа жауап берсең, жауап бере аласың ба? Ты уверена во мне или не уверена? Серікке өзіңіздің адамыңыз ретінде қазір қаншалықты сенімдісіз? Мен қазір 100% деп айта алмаймын. Мен қазір арамызда махаббат болып жатқан жоқ, біз мен деп ақымақ адам емеспін. Я реалист дейді ғой. Арамызда не болып жатыр соны айту керек. Арамызда әлі енді шынайы сезім жоқ қой, бірақ
адам ретінде, тұлға ретінде мен сізді қатты сыйлаймын, мен сіздің жасыңызды сыйлаймын, жолыңызды сыйлаймын, еркек атаулыңызды мен сіздің шынайы сезім жоқ деп қалдыңыздар? Жоқ, андай махаббат әлі болатқан жоқ дегенім ғой. Тіпті ұнату да жоқ па? Бар. Енді ұнатудың өзі кішігірім бір сезім, ары қарай махаббатқа да ұласып кетуі мүмкін ғой. Просто енді мен Бұл-бұл, сізге қарасам, сіз таныстықты тоқтатқыңыз кеп тұрған сияқты. Сізге бір нәрсе ұнамай қалды ма, әлде жарнамада ауыр сөз айтып қалды ма, біз байқамаған кезде, көрмеген сәтте? Айтты, е? Ол айтқанында мен өзім тілеп алдым негізі. Мен ашуға беріліп, Дария ханымға бір жаңа, мен туралы айтып атқаннан кейін ашуға берілімді. Кішкене жаман сөзбен «что здесь происходит?» деп, короче, ашуланып айтып жерінде, потому что екеміздің қарым-қатынасты, екеміз шешекші, басқа адамға барып емес деп, мен жындан кеттім да соған, кешірім сұраймын. Ол соған жынданды. А, сізге келіп айтты. Маған кеп, мен түрттіп, маған дайындамайды, маған керек емес. Серік мырза, егер дәл осы қарқынмен жалғаса берсе, бұл ара қатынас ауру махаббат болады. Осындай кез келген ситуацияда қыздың көз жасымен, я болмаса жұлқумен аяқталады, ол қаншалықты сізге және бұл-бұлға қажет. Жалпы... Диана ханым, мен бұлай айтайын, мен бұны жұлқыған жаңағы, андай, нені, мен қолдамаймын. Бірақ мінезім барды, ол жаңағы автоматты түрде шық бітеді, білмеймін. Мен оны қолдап, жаңа маған ұнап ол, ондайға жаңағы нем жоқ. Мінезімде бар, сол жаңа мінезім жаңа көтерілген кезде мен байқамай шығарып кететінім бар. Серік мырза, мен былай айтайыншы, біз білеміз, сіз өте қуатты, күшті, мықтысыз, иә? Оны спортта дәлелдеп жүрсіз, бірақ енді өз-өзіме ерік беріп қоямын дей беріп, қызды көк ала қойдай сабап алғаннан кейін, ой, мен ашуымды ұстай алмай қалдым дейсіз. Ондай мінезге қандай саналы есті қыз шыдайды? Қазір ел алдында болып жатқаннан кейін бір бөлек, ал ертең сіздер оңаша қалған кезде, жеке қалған кезде, камера болмаған сәтте, бұның салдары қандай болады? Біз сізге бұл-бұлды жығып бергендей болғымыз келмейді. Біз бұл-бұл үшін ата-анасының алдында жауап беретін болғандықтан, қазір бұндай дүниені бізде құптап отырған жоқпыз. Өйткені өткен ара қатынаста да бұл мәселе қайталанған еді. Аягөздің тарапына, міне осы жолы бұл-бұлдың тарапына. Мен жаңағы бұл-бұл мені танып жүр, жаңа біз осы жаңа жағдайға дейін күнде бірге едік, таңертеңнен осы эфирге келгеннен дейін түн батқанша жаңа бірге едік. Бұл мені енді танып қалған шығар. Мен енді жаңа айтып кеткендей постоянно агрессивный емес шығармын. Мен сен мені білетін де шығарсың, жақсы жағымда бар шығар. Енді жаман жағымда айттыңдар, жақсы жағымда бар шығар. Сол жағыма, сол жаңа виси деген бар ғой. Жақсы жақ, жаман жақ деген сияқты. Таразға салайық дейсіз. Таразға салайық, иә. Бұл жоқ, бұл салсын өзі, ойлансын, керек па бұл жаңа отношение бұндай мен. Шыдай ма? Шыдай ма? Сіздің мінезіңіз. Ертең жаңағы не пожалеешь, не пожалею ли я деген ой бола ма деген ойланып көрсе, сосын жаңағы сосын емес, қазір жауап берген маған жаңағы қажет еді. Жоқ, сұрақты былай қоя кетсек бола ма? Серік енді бағана бұл айтып отыр ғой, болашақта енді алдағы уақытта жақсы болып жатса, мен жаңағыдай сізге күдік ұялататындай нәрсе жасамауға тырысамын дегенде қып жеткізді. Дұрыс қой? Сен енді жаңағыдай ашуланған кездегі мінездеріңді кішкене дергөт ете беруді, жаңағыдай бір жұлқылап қалу деген нәрсені ұнаған адам үшін ондай нәрсені істемеуге қайталауға уәде бере аласың ба мысалы? Өзгере аласың ба сол тұрғыдан? Мен уәде бере алмаймын, бірақ мен өзгеруге тырысамын. Былай істейік, сіз айтып жатырсыз, бұл қазір жауап берсін, бірақ қазір өте бір қиын халде отыр, өйткені эмоциясы шығып жатыр, өз-өзін ұстай алмай жатыр. Бұл-бұлға меніңше ойлану қажет. Бұл ара қатынас бұл-бұлдың өзіне керек пе? Болашағы бар ма бұл ара қатынастың? Сіздің осындай мінезіңізбен, бар болмысыңызбен қабылдай ала ма? Ертең қайтадан осындай бір ситуация болған кезде, сіз ашуланған кезде шыдай ма? Бұл-бұл, сізге уақыт берсек. Тоқтатуға асықпаңызшы, енді бір күнде еш нәрсе өзгеріп кетеді деп ойламаймын, бүгін ойланып мүмкін біреуден кеңес сұрайсыз. Диана ханым, мен айта кетейін, мен жаңағы бұны құптамаймын, ойланған бір сезім болса, бұл жаңа бұл осы жерде жауап беретін еді. Жауап жаңағы ойланатын болса, бұл жаңағы осы
таныстығымызды тоқтата салса дұрыс болады деп ойлаймын. Мәс саған. Бұл бір енді бір ультиматум сияқты Серіктің тарапынан. Біз айтып жатқан жоқпыз. Бұл-бұл. Мәселе біз ойлағаннан да ұшығып кеткен сияқты. Мен ойланбайым, мен қазір жауап берем. Мен таныстықты тоқтатпаймын. Жаңа ғана бір түр жасап өзінше, маған ондай керек емес, ойланбасын, қазір айтсын. Десе бұл-бұл, я, мен жалғастырам десе, кәдімгідей кішкентай балаша қуанып отыр Серік мырза. Жоқ енді, бұл отношение Серікке ғана керек емес қой. Дұрыс. Маған да керек, компромисқа барсақ, бір-бірімізге бәрі дұрыс болады деп ойлаймын. Серік былай на вид қана грозный боп көрінетші, на самом деле ему в душе лет 5, наверное. Жап жас бала сияқты, сөйлегенде, еркелегенде, ренжігенде прям жас балалар сияқты. Ол да еркелейді. Серік мырза, енді біздің тарапымыздан, жалпы әйел затының тарапынан сізге бір өтініш болсын. Сіздің мықтылығыңызды мойындаймыз, бірақ әйелдерге келгенде емес. Ер азаматтарға болғанда, жекпе-жекте болғанда өзіңіздің қуатыңызды, күшіңізді асып тасығандығын барлығын көрсетіңіз, жығыңыз барлығын. Бірақ қыздарға өтініш, я, жұлқу болсын, түртіп кету, тиісу болсын, ондай болмасыншы. Тікелей эфирде егер біз осыны айтып отырсақ, бізге ұят болады негізінде. Әйтпесе сіздің жақсы қасиеттеріңіз де барлығын білеміз ғой, тізіп те айта аламыз. Яна ханым, мен жаңағы айта кеткендей, мен өз-өзімді өзгертуге тырысамын. Тамаша, бұл-бұлға тек қана осы керек, екі жақтан жұмыс істесеңіздер, ара қатынасы жақсы бағытқа бұруға болады, екі жақтан. Сол үшін үмітіміз сізде, бұл-бұл жыламаңыз, барлығы жақсы, қайта ішіңіздегіні біраз ақтарып алдыңыз, ішіңізде тынбайды. Рахмет, жайғасыңыздар, таныстық жалғасады.